Соңғы махаббат фильміне арналған сұхбатта актриса әрі әнші Ақбота Нұр жеке өміріне қатысты ойын ортаға салып, жұрт назарын аударды. Бұл туралы sn.kz ақпарат порталы хабарлайды. Сұхбат барысында жүргізуші Аян Өтепберген өнер иесінен өміріндегі соңғы махаббатынан қандай сабақ алғанын сұрады. Ақботаның жауабы көрерменге ерекше әсер қалдырды. Ол бір кезеңде өз өміріндегі бір адамды шын мәнінде соңғы махаббатым деп сенгенін жасырмады. Алайда уақыт өте келе бұл сенімнің орындалмағанын ашық айтты. Соңғы махаббатымды соңғы ойлағанмын, сенгенмін. Өкінішке қарай, ол менің соңғы махаббатым емес екен, деді әнші. Ақбота Нұрдың айтуынша, бұл қарым-қатынас оның өмірінде маңызды із қалдырған. Өткен тәжірибе оның көзқарасын өзгертіп, махаббаттың мәнін тереңірек түсінуге себеп болған. Сондай-ақ ол алдағы уақытта жолығатын соңғы махаббатынан үмітін үзбегенін де жеткізді. Алдағы соңғы махаббатымнан бір нәрсе күтемін, деді Ақбота. Әншінің бұл сөздері оның жүрегінде әлі де жазыла қоймаған жара барын аңғартқандай болды. Желі қолданушылары Ақбота Нұрға қолдау білдіріп, ізгі тілектерін жолдады. Оқырмандар арасында Ақбота бақытты болуға лайық, жақсы адам жолықсын, бір күйген адам сақ болады деген пікірлер жиі кездеседі. Көпшілік өнер иесінің шынайылығын жоғары бағалап, оның болашақта бақытты махаббат табуына тілек білдіріп жатыр. Құрметті көрермендер, Ақбота Нұрдың бұл сұхбаттағы ойы көп адамға таныс сезімді еске салатындай. Кез келген адам өмірінде бір махаббатты соңғысы деп ойлап, бар сенімін соған арнайды. Кейін ол үміт ақталмаса, адам іштей өзгеріп, көп нәрсеге басқаша қарай бастайды. Ақботаның ашып айтып отырғаны әлсіздік емес, керісінше шынайылық деп ойлаймын. Ол өткеніне өкпелемей, одан сабақ алғанын аңғартты. Бұндай сөздер жасанды емес, жүректен шыққандай әсер қалдырды. Сол үшін де көпшілік оны түсініп, қолдау білдіріп жатыр деп ойлаймын. Бұл әңгімеден махаббатқа деген сенімнің өшпегенін де көруге болады. Соңғы махаббатымнан үміт үзбеймін деуі өмірге деген позитив көзқарас. Әр сәтсіздік адамды мықтырақ, саналырақ етеді. Ақботаның сөзінен де дәл осыны байқауға болады. Ол біреуді кінәламайды, тек өз сезімін бөлісті. Осындай тыныш, байсалды ойлар көп адамға ой салары анық. Бақыт әркімге әр уақытта келеді. Ең бастысы үмітті жоғалтпау.